сынып оқушыларына қиындық тудырып жатқан келесі с тобының есебін шығаратын боламыз. 2-де 149 есеп. 2 тракторшы тың жерді бірігіп жатса, жұмысты бірінші тракторшы жалғыз жатқан уақыттан 18 сағат, ал екінші тракторшы жалғыз жатқан уақыттан 38 сағат ертерек бітірген болар еді. Осы тың жерді тракторшылардың әрқайсысы жеке-жеке қанша уақытта жыртып бітірер еді дейді. Бізде міне екеуі қосылып жыртатын болса, қандай да бір x уақыт кетсін, x сағат кетсін. Ал енді бірінші тракторшы жалғыз өзі жыртатын болса, онда мына жалғыз жыртқан уақыттан 18 сағатқа ертерек деп тұр ғой, егер бірігіп жыртатын болса. Ал егер жалғыз жыртса, демек осы сағаттан 18 сағатқа кешірек бітіреді. Сағат. Ал екіншісі жалғыз өзі жыртса, отыз 32 сағатқа кешірек бітіреді екен. Сонда енді осы шамаларға байланысты теңдеуді құрайық. Сонда бізде математикадағы жұмыс ол бірге тең болады. Осы жұмысты яғни бірге жыртқан, бірге жырту деген сөз, яғни қуаттары бірдей деген сөз. N1 қуаттарын қосу деген сөз. N1 қосылған N2. Ал n-ді табу үшін біз физикада да бар бұл формула А бөлінген Т деген формуламен белгіленеді. Ал математикада жұмыс ол бірге тең. Мына жерде жұмыс, А деген жұмыс та бізде. Жұмыс ол бірге тең. Бірді бөлеміз, мысалы, мына жерде екеуі қосылып тұр, N1 қосылған N2. Бұл уже бізде x сағат жұмыс істейді деп тұр. Демек бірді, яғни n ол бізде 1 бөлінген, бұл жерде сағатымыз x болып тұр. Тамыз, яғни x-ке тең болып тұр. Мына x-ке тең, және де тең дейміз. Қазір менде ручка кешігіп жатыр. Мына бірінші жұмысшының қуатын жазайын. Оны қалай белгілеймін? Тағы да тура осы формула. Бірді бөлемін. Уақыт бұл жерде x плюс 18, яғни x плюс 18-ге бөлемін. Қосылған. Енді N2. N2 деп тұрады, осы уақыты бізде x плюс 32 болып тұр. Демек, мынаның орнында x плюс 32, ал аның орнында 1 тұрады. Енді осы теңдеуді шешеміз. Менде ручкам қатып жатыр. Теңдіктің сол жағына жинақтаймыз барлық бөлшекті. Осы бізде тең 0-ге. Ортақ бөлім x көбейтілген x плюс 18 және x плюс 32. Бізде x-ке x плюс 18 және x плюс 32-ден деді.
Ал x плюс 18-ге x көбейтілген x плюс 32-ден тиеді. Ал x плюс 32-ге x көбейтілген x плюс 18-ден тиеді. Сонда енді жақшаларды ашып көбейтейік. X'ті x'ге бөлсем x квадрат. Қосылған x'ті 32-ге бөлсем плюс 32x. Плюс 18-ті x'ге бөлсем 18x. Плюс 18-ті 32-ге бөлсем. Баған түрінде көбейтейік. Онда 16, 256, 32, 576 екен. Айтылған x'ті x'ге бөлсем x квадрат. Минус x'ті 32-ге бөлсем минус 32x. Минус x'ті x'ге бөлсем x квадрат. Минус x'ті 18-ге бөлсем минус 18x. Сонда бұл бізде x квадрат пен x квадрат қысқарып кетеді. 32x пен 32x қысқарса 18x пен минус 18x қысқарады. Осы тең өзде 0-ге. Бөлшектің бөлімдері 0-ге тең емес болу керек. Бұл жерде өте анық болып тұр, себебі x деп тұрған бізде уақыт қой. Уақыт әрине минус санға тең болмау керек, 0-ге тең болмау керек. Минус 32-ге тең болмау керек. Енді бөлшектің алымын 0-ге теңестіреміз. Бөлшектің алдында минус бізде 576 минус x квадрат тең 0 қалып еді. Сонда x квадрат ол 576-ға тең деді. Қандай санның квадраты бізде 576 еді. Қателеспесем 24 деді. 24-ге көбейтіп көрейікші. 16, 9, 8, 4. 576 екен. Сонда x бір бұл 24, x2 минус 24. Бізге мұнан түбір жарамсыз, мұнан түбір керек емес. Өйткені минус санға тең болды. Уақыт минус санға тең боламын. Сондықтан біз тек қана x тең 24 деген аламыз. Сонда енді жеке-жеке қанша уақытта жыртып бітіреледі. Жеке-жекесін табу үшін мұны бөліктерге қоюымыз керек. Сонда x-ге 32-ні қосамыз, 18 қосамыз, 24-ге яғни 18 қосамыз. Яғни ол біріншісі. Сонда ол 42. Ал екіншісі 32-ні қосып береді. 24-ге 32-ні қосамыз. Қосылған 32. 56. Жауабы біріншісі 42 сағатта бітіретін еді, екіншісі 56 сағатта. Жауабы міне осы екеуі болады. Енді келесі есеп шығарайық. 150-ші есеп. Екі бригада өнімді 12 күнде жинап бітіру керек. Олар бірігіп 8 күн жұмыс істегеннен кейін бірінші бригада басқа жұмысқа ауысып, қалған жұмысты екінші бригада 7 күнде аяқтады. Осы бригадалар өнімді жеке-жеке неше күнде жинап бітіреді дейді. Жаңа айтқандай, бірігіп жұмыс істеу деген сөз, олардың қуаттарын қос деген сөз. Мысалы, бірінші бригаданың қуаты 1 бөлінген x болады. Мына x деп тұрған
оның бірінші бригаданың жалғыз өзі жұмыс істегенде осы жұмысқа дәл осы бір бүтін жұмысты бітіру үшін қанша уақыт кететінін көрсететін шама. Қосылған бір бөлінген y. Осылар тең болу керек еді. Бір бөлінген 12 күн. Бірігіп жұмыс істеу деген сөз, оның қуаттарын қостық, жұмыс, общий екеуі бірге жұмыс істеген уақытқа бөлеміз. Және де олар бірігіп 8 күн жұмыс істейді дейді. Яғни бірігу деген сөз, екеуінің қуаттарын қосамыз. Оны 8-ге көбейтеміз. Өйткені мұны қуатты көбейтеміз. Уақытқа сол кезде белгілі бір жұмыс мөлшері шығады ғой. Бізде толық бітірді деп тұрған жоқ. Сондықтан мына n-ге мына n болып табылады. Мына көбейтілген t-міне сонда белгілі бір жұмыстың бөлігі бітті. Одан кейін қосылған тағы да қалған жұмысты екінші бригада 7 күнде бітті. Екінші бригаданың қуаты мынау еді. Оны 7-ге көбейтеміз. Сол кезде тағы да бір A1 бөлік шықса, тағы A2 сөйтіп толық жұмыс аяқталды дейді. Яғни мына екеуін қоссақ, A1-ге A2-ні қоссақ, 1 шығу керек. Яғни жұмыс аяқталды деген сөз бірге тең болды дегенді білдіреді. Яғни жұмыстардың қосындысы бірге тең. Осы бригадалар жеке-жеке неше күнде жинап бітіреді дейді. X пен Y-ті табуымыз керек. Енді бізде қарасақ, X-тен 1 қосылған Y-тен 1 12-тен 1-ге тең болып тұр. Яғни мына шама 12-тен 1-ге тең. 12-тен 1 көбейтілген 8 қосылған Y-тен 7 бұл тең 1-ге. Сонда Y-тен 7 бұл тең 1 азайтылған. Мына екеуін қысқартып тастайық. Екеуінде 4-ке, мұнда 2, мұнда 3. Азайтылған осы шама 3-тен 2-ні. Сонда Y-тен 1 немесе 7 дегендер тең. Бұл 3-тен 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 2-ні азайтып 1. Сонда енді пропорцияны қолданамыз. Y тең Y-ні 1-ге көбейтем, ол тең 7-ні 3-ге көбейткенге. Яғни Y 21-ге тең. Яғни екінші бригада 21 күнде өзі жинап бітіре алады екен. Енді бірінші бригаданы табу үшін мына бірінші теңдікке апарып қойғаным ыңғайлы. 1 бөлінген X қосылған 1 бөлінген 21 бұл тең 1 бөлінген 12-ге. Сонда X-тен 1 бұл тең 12-ден 1-ден азайтамын 21-ден 1-ді. Екеуіне ортақ бөлім береміз. 4 көбейтілген 3, 7 көбейтілген 3. Яғни екеуінде 3 бар. 3-ті жазамын, 7-ні жазамын, 4-ті жазамын. Ортақ бөлінген. Мынаған сонда 7-ден теді. Мынаған сонда 4-ден теді. 84 екен, 7-ден 4 азайттық 3. Екеуі қысқарды. Сонда X-тен 1 бұл тең 28-ден 1-ге. 1 мен 1 бірдей болып тұр. X сонда нешеге тең? X-тен 28-ге. Жауабы мына екеуі болады. Осымен құрметті оқушылар, біздің екі есебіміз аяқталды. Келесі видеода тағы да басқа С тобының есептерін талдайтын боламыз. Видео ұнаған болса, видеоға лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Каналдың дамуына бірге үлес қоссаңыздар, өте жақсы болар еді. Келесі видеода кездескенше.